Сәлем достар, менің есімім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімі. Бүгін біз сіздермен комплексті қосылыстардың түрлі түсті болуын түсіндіреміз. Комплексті қосылыстар әдетте түрлі түсті болуы мүмкін. Мысалға, мыстың егерде біз гексоаква комплексін алатын болсақ, бұл көк түсті ерітінді екені бізге белгілі. Енді бұған себеп не болып жатыр, осын түсіндіріп көрейік. Барлығы бұл күн сәулесінен пайда болады. Күн сәулесі бірнеше әртүрлі спектрларға бөлінеді. Оның адам көзіне көрінетіні көрінетін спектр деп аталады. Көрінетін спектр. Көрінетін спектр ол мына Көрінетін спектр ол барлық бізге белгілі түрлі түстен құралады. Ал күннен бізге келетін осы бүкіл түрлі түсті көрінетін спектр араласқан кезде ол ақ түсті береді. Араласу нәтижесінде ақ түсті береді екен. Ал комплексті қосылыстар не себепті түрлі түсті болады? Себебі барлық спектрлер осы комплексті қосылысқа шағылысқан кезде осы комплексті қосылыс белгілі бір көрінетін спектрдің белгілі түстерін өзі жұтып алады екен. Қалған түстерін жіберген кезде ол кейбір түстері жұтылғаннан ақ түс пайда болмай, ол басқа да түстер береді. Мәселен, көк сияқты ерітіндіге айналады. Енді не себепті комплексті қосылыс кейбір көрінетін спектрдің түстерін жұтады екен? Оны осы комплексті қосылыстарғы D орбитальдерінің болуына байланысты. Егерде мыстыкін алатын болсақ, мыстың 2 плюс тотығу дәрежесінің ионында бізде 9 D орбитальінде 3D 9 электрон болады екен. Олар бізде осылайша орналасады. Соңғы орбитальде бізде бір ғана дара электрон болады екен. Осы комплексті қосылыстағы лигандтың болуынан біздегі 5D орбиталінің кейбіреулері, осы комплексті қосылыста су молекуласы лигант ретінде болуынан біздегі мына 5D орбиталі екіге бөлінеді екен. Энергетикалық деңгейге сәйкес. Яғни, мұндағы егерде атауларын жазатын болсақ, орбитальдерінің бұл DXY, DXZ, DYZ, мұндағысы DX квадрат минус Y квадрат және Z квадрат. Соңғы екі орбитальдің энергиясы жоғары болады. Осы комплексті қосылыста бізде 6 лигант, яғни су молекуласы бар. Және бұндағы пішін октаэдр. Октаэдр болғандықтан, октаэдрлік пішінде бізде мынау 5 орбитальдің соңғы екеуі x квадрат минус y квадрат және z квадраттардың энергиясы алдыңғы алғашқы үшеуінен жоғарырақ болады екен. Сондықтан бұларды біз кішкене жоғары деңгейде орналастырсақ болады. Ал қалған үшеуі төменгі деңгейде орналасады. Не себепті соңғы екеуі бізде энергиясы жоғарырақ? Октаэдр пішінде, егер де салатын болсақ оның суретін. Бұл бізде төртбұрышты дұрыс пирамида. Бұндағы, яғни 6 лигант бар екен біз білеміз. Орталық атом мында орналасқан. Және де осы x квадрат минус y квадраттағы жалпы орбитальдер. Осы осьтердің бойында орналасуы осы жердегі орналасқан лигантқа қосымша энергия береді. Яғни, мына жерге біз қазір қасына x квадрат минус y квадраттың пішінін салатын болсақ орбитальдің, бұл бізде x, y осьтері мына деп алатын болсақ, осы x, y осьі деп алайық, онда олар осьтің бойында орналасады. Және Z квадрат ол Z осьінің бойында.
Яғни x квадрат минус y квадрат xy осьтерінде орналасты, ал z квадрат z осінде орналасты. Сондықтан да бұлар осьте орналасқандықтан дәл лигандтың орналасқан жеріне жақын келеді екен. Осы лигандтарға қатты әсер беріп, олардың энергиясы лигант арқылы орбитальдердің энергиясы лигандтың осы жерде орналасуынан жоғарырақ болады. Осы жерде төмендегі 3 орбиталь мен жоғарғы 2 орбитальдің энергия айырмашылығы пайда болады. Яғни, мына екеуінің энергиясы астындағы үшеуінен жоғары. Осы кезде біздегі жоғарғы энергияда, яғни жоғарғы орбитальде бір электронға орын бар болғаны, мына төменгі электронның жоғарға қарай ұмтылуына себеп болады екен. Алайда оған қосымша сырттан энергия берілмесе, бұл электрон жоғары қарай көтеріле алмайды. Күн шағылысқан кезде, яғни күннің энергиясы сыртқы энергия болып, осындағы төмендегі электронға әсер ете алады екен. Күн шағылысқан кезде төмендегі электрон күннен алады белгілі бір мөлшерде энергияны және жоғары қарай ауысады екен уақытша. Сонда жалпы z квадрат, яғни орбиталінде толық 2 электрон болады екен. Ал астындағы dyz орбитальде бір электрон қалып, бір электроны жоғары қарай ауысып кетті. Нәтижесінде осы энергетикалық айырмашылықты бұл электрон күн сәулесінен белгілі бір мөлшердегі энергияны алу арқылы жоғары қарай ауысады екен. Осы энергия әрбір қосылыста, әрбір оның қосылыстағы лигандының табиғатына байланысты жұтылатын энергия да түрлі-түрлі болады. Жұтылатын энергияның айырмашылығына байланысты біздегі барлық көрінетін спектрдегі күн сәулесінің көрінетін спектріндегі түстердің түрлі болуы осыдан екен. Яғни, аз мөлшерде энергия жұтылатын болса, яғни жиілігі төмен, яғни энергиясы төмен түстер жұтылады екен. Ал егер де көп энергия қажет болатын болса, онда жиілігі жоғары түстер жұтылады екен. Нәтижесінде бұл қосылыстың электрондары қалған жұтылмаған спектрдегі спектрді шығарып, яғни біз осы түсті байқайды екенбіз. Ал егер де пішін октаэдр емес, тетраэдр болатын болса, онда орталық атом мында орналасады. Тетраэдрді бізде төрт жағынан, яғни байланысқан. Бұлар мысалға мыс, хлориді, комплексті ионы деп алсақ болады. Осы жағдайда мына тетраэдрда бізде аралық бұрыш 109, бұл мынау сияқты 90 емес, яғни және де бұл осьтің бойында орналаспайды, иә? Осьтің бойына орналаспағандықтан бұл осьтегі орналасқан dx квадрат минус y квадрат және z квадраттың орбитальдеріне әсер етпейді. Керісінше, жазықтықта орналасқан dxy, dxz және dyz орбитальдеріне әсерін береді екен. Сондықтан да тетраэдр пішіні болған жағдайда бізде 5 орбитальдің алғашқы үшеуінде энергия соңғы үшеуіне қарағанда жоғарырақ болады. Бөлінеді. Яғни 3 орбиталь энергиясы жоғары болады. Бұлар dxy, dxz және dyz. Ал төменгі жақта бізде dx квадрат минус y квадрат және dz квадрат орбитальдер орналасады. Алайда біз электрондардың орбитальде толтыру ережесіне сәйкес ең бірінші энергиясы төмен орбитальдер толтырылады, яғни мынаны толтырамыз және қалғандарын жоғары қарай орналастырамыз. Бұл да мыстың 3d9 конфигурациясына сәйкес, яғни орбитальдер, яғни мында бір орбитальде бір электронға бос орын бар. Сондықтан да мындағы энергия айырмашылығын яғни көбейту мақсатында мына электрон жоғары қарай ұмтылады. Бірақ қай жағдайда ол жоғары қарай көтеріле алады? Сырттан энергия берілсе. Сырттан энергия бұл күннің жарық көзі болып табылады. Күн осы қосылысқа өзінің жарығын түсірген кезде мына электрон сол күннен алған энергияның белгілі бір мөлшесін жұтып жоғары қарай секіреді екен. Қалған жұтпаған күннің жарықтарын
ол шағылыстырып бізге сол түс болып көрінеді. Яғни мына қосылыстың түсі бізге сары болады екен. Яғни сарыдан басқа түстерді бұл жұтып алды өзіне жоғары қарай ауысу үшін қалған түстерді шағылыстырып бізге сары түсті ғана қалдырады екен. Сонымен оқушылар, бүгін біз комплексті қосылыстардың не себепті түрлі түсті болатынын қарастырдық. Ол әрине мынау жарықтың күн сәулесінен түсетін жарықтың электрондарға белгілі бір қосымша энергия ретінде қолданылып, ол жоғарғы деңгейге, энергетикалық деңгейге ауысуына қажет болады екен. Ауысқан кезде жұтылмай қалған жарықтың спектрлері бізге шағылысып түс болып, белгілі бір түс болып көрінеді екен. Осымен бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.